Бүгін Алматыдағы Алатау театрының ашылғанына бір жыл толды. Осыған орай театр еліміздің әр аймағына жиналған 20 шақты дәстүрлі өнерпаздармен меморандумға қол қойды. Ынтымақтастық келісімінің аясында әнші, күйші, жыршыларға қаланық әкімдік тарапынан бар жағдай жасалады. Өз кезегінде олар алдағы жылы шығармашылық концерт өткізуге мүмкіндік алады. Яғни Алатау театрында әр өнерпаздың атымен жеке кеш ұйымдастырылатын болады. Өзінің салт дәстүрлерінің аялап күтетін Жапон халқында белгілі бір өнер түрлеріне, өзбек халқында, Әзербайжанда, Ресейдің көптеген бір облыстарында жеке-жеке өнер түрлеріне байланысты осы театрлардың ізі бар. Бірақ жалпы дәстүрлі өнерді тұтас қамтып, осыны насихаттап, соның болашағына арналған театр әзірге бірде-бір жерде жоқ. Оралда Исақ қорғанында ашық аспан астындағы қор мұражайы құрылмақ. Аталмыш мәдени орталық 400 гектарлы аумақты қамтитын болады. Бұл туралы бүгін отандық туризмді дамытудағы музейлердің ролі тақырыбында өткен форумда айтылды. Сонымен қатар келер жылдан бастап қаладағы ірі және шағын мұражайлар мультимедиалық форматқа бейімделмек. Қаламыздың ортасынан қазіргі мега ойын-сауық кешенінің алдынан Сақ мәдениетіне арналған ашық аспан астындағы музей ашылады. Сонымен қатар, еліміздің сакралды картасына енген Бола Сақ қорғандарындан ашық аспан астындағы үлкен қорық мұражай құрылады. Бұл қорық мұражайдың қазіргі таңда ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл оның ғалымдарымыз қандай болу керектігін теорияның шешімін шығарып бергеннен кейін ол жерде ендігі жылдан бастап құрылыс жұмыстары басталады. Археологияда ашылып жатқан жаңалықтарды музификациялау жайлы да қозғалды. Табылған жәдігерлер арқылы руханиятты нығайтуға шетелден келген туристерге жан-жақты тарихи мәлімет беруге тың бастама болмақ. Сондай-ақ жиында мұражай саласындағы кадрлар тапшылығы да сөз болды. Елімізде мұражайтану мамандығы бойынша тек екі аймақта бірі оңтүстік Қазақстан облысы мен Алматы қаласында ғана мамандар даярланады екен.